Семей қаласының тұрғыны болған Байкинов Серғазы Құмарұлының дүниеден өткеніне 40 күн болды. Асы 10-шы 40 күні сағат 12:00-де Карастели совхозының мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Асқа барлық туған-туыстарды шақырамыз. Сағынып еске алушылар анасы, туған-туыстары. Ақсуат ауданы Қызылгесік ауылының тумасы Баймурзин Қуат Мақанұлының бір жылдығасы 9-шы 42 күні сағат 12:00-де Қалбатау ауылының Шаңырақ мейрамханасында беріледі. Қайнар ауылының тумасы Семей қаласының тұрғыны болған Иман Ақышев Мейіржан Манатұлының 40 күндік асы 9-шы 42 күні сағат 12:00-де Шығыс кенті Алатау мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Асқа туған туыс, құда жекжат көршілер мен ауылдастарды, әріптестерді шақырамыз. Сұм тағдыр кімді жарға құлатпады, кімдерді еңіретіп жылатпады, жүрушедің көз алдымда құлынымдай, қай жерге қайда барып тұрақтады. Сағынып еске алушылар ата-анасы, жұбайы, балалары, қарындасы, туыстары. Ақсуат ауданының тумасы ардақты әке асылжар жанашыр аға болған Алимов Жанбол Заманбек ұлының бір жылдығасы 9-шы 42 күні сағат 12:00-де екі жұлдыз мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Сағынып еске алушылар анасы, жұбайы, балалары, немерелері, туыстары. Шаған ауылының тұрғыны болған Асрепов Бейсенғали Мырзағалиұлының дүниеден өткеніне 40 күн болды. Марқұмға бағышталған Құран қатымасы 10-шы 42 күні сағат 12:00-де Семей қаласы Алтын Орда мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Асқа ағайын туыс, құда жекжаттарды және әкемізді танитын барша жамағатты шақырамыз. 40 күн өте шықты, арадағы дауысың бар шақырды, аралады. Өзіңді іздеп әке мұңаямыз, ақылыңды сақтаймыз санадағы. Сағынып еске алушылар балалары, туыстары. Қайнар ауылының тумасы болған асылжар ардақты әке Бөкейханұлы Танаттың дүниеден өткеніне 40 күн болды. Асы 9-шы 42 күні Қайнар ауылының қатымханасында ерлерге сағат 11:00-де, әйелдерге сағат 13:00-де беріледі. Жұмақтан болып қашанда мекен тұғырың, қысқалау болдау қайтейін қайтем ғұмырың. Сағыныш пенен еске алу ғана бір медеу, аман болсыншы жарың мен қалған қызылың. Сағынып еске алушылар туған туыстары, жары Маржан, балалары. Аяулы анамыз немерелерінің сүйікті әжесі Мукальсын Қонбай қызының дүниеден өткеніне 40 күн толуына орай Құран қатымасы 9-шы 42 күні сағат 12:00-де Семей қаласы Жетіғазына мейрамханасында беріледі. Әуезов көшесі 63. Асқа ағайын туыс, құда жекжаттар мен дос жарандарды шақырамыз. Сағынып еске алушылар балалары, немерелері, жиендері. Катонқарағай ауданының Семей қаласының тұрғыны болған асылжар ардақты әке адалдос қимас туыс Райымбеков Еркін Солтан ұлының 40 күндік асы 9-шы 42 күні сағат 12:00-де Кармен мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Сағынып еске алушылар жұбайы, балалары, туыстары. Поминальный обед Сулейменовой Растыжан Айткожановны состоится 9 сентября в 12 часов, посвященный светлой памяти нашей любимой сестры, мамы, бабушки по адресу город Семей, проспект Шакарима, 54, в ресторане «Астана». Аяулы анамыз сүйікті апайымыз асыл әжеміз Сулейменова Рыстыжан Айтқожа қызының рухына бағышталған бір жылдық асы 9-шы 42 күні сағат 12:00-де Семей қаласы Астана мейрамханасында беріледі. Шәкәрім даңғылы 54, Чайковский аялдамасы, номері 13, 14, 11, 25, 22 автобустары қатынайды. Сағынып еске алушылар балалары, немерелері, туған туыстары. Семей қаласының тұрғыны Жұмабеков Хамид Смағұл ұлы дүниеден өтті. Жаназа рәсімі 8-ші 42 күні сағат 10:00-де Семей қаласы Қашаубаев көшесі 2-ші үй номері 14-ші пәтерде өтеді. Асы Әли би мейрамханасында беріледі. Спартак көшесі 17.
Ардақты ана аяулы әже қиымас туыс бола білген Камзина Шамшаның дүниеден өткеніне бір жыл болды. Марқұм анамыздың рухына бағышталған Құран қатымасы 10-шы қыркүйек күні сағат 12:00-де Семей қаласы Семейтау мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Асқа ағайын туыс бауырлар мен құда жекжаттарды, дос жарандарды, ауылдастарды шақырамыз. Анажан шаңыраққа болдың пана, жамандық қылмау жедің ешбір жанға, амал не жоқсыз бүгін ортамызда, сағындық ана сізді баршамызда, сағынып еске алушылар балалары немерелері. Семей қаласының тұрғыны Кенжебаева Аниса Габдрашет қызы дүниеден өтті. Жаназа рәсімі 8-ші қыркүйек күні сағат 10:00-де Семей қаласы Почтовая көшесі 6 мекенжайында өтеді. Асы Ақтілек мейрамханасында. Әйелдерге сағат 11-де, ерлерге сағат 13:00-де беріледі. Боздаев көшесі 40-в.